ОПЕК-ке мүшелдердің саудалайтын қара алтынның орташа бағамы құлдырап, баррелінің құны $39.21 кеттен болды. Бұл 2009 жылдан бергі ең төменгі көрсеткіш деп хабарлайды Bloomberg. ОПЕК қоржындағы мұнай аталмыш ұйымға мүшелде өндірілетін шикізатты құрайды. Әдетте әлем нарығында ұйымның саудалайтын қара алтыны өзге де фьючерстерден арзан келеді. Айта кетейік, Лондон биржасында Brent мұнайының желтоқсандағы бағасы $44.07, ал Нью-Йорктегі WTI $41.88 сатылатын болады.